Әңгіме басталмай жатып лайк басуды, пікір қалдыруды ұмытпайық. Және әңгімені соңына дейін тыңдайық. Жанар таңертең ас үйде кофе араластырып тұрған. Сол сәтте күйеуінің телефоны 5 минут ішінде екінші рет қайтадан шырылдады. Жанар экранға қараған жоқ. Айбол өз заттарын ұстатпайтын. Бірақ 1 минуттан кейін жатын бөлмеден шыққан оның даусында бір түрлі бір белгі естілді. Жанар бері келші деді ол дауыстап. Даусынан абыржу сезілді. Жанар қолындағы кесені 2 жыл бұрын өзі лакпен қаптаған ағаш үстелге қойды. Айбол ол кезде тағы да жаңа жиһаз алатын ақша жоқ деп айтқан болатын. Жанар жатын бөлмеге кірді. Айбол төсектің шетінде отырып, телефон экранына ашулы кейіппен қарап отыр екен. «Не болды?» деді Жанар есік аузында тоқтап, ескі халатын түзеп. «Мәссаған» деп күңкілдеді ол, көзін телефоннан алмай. Ертең кешке танымал қонақ үйде қабылдау кеші болады. Бәрі әйелдермен келеді. Тіпті Панаев та өз толық әйелін ертіп келеді. Жанар бірден түсінбей қалды. 15 жылдық некеде Айбол оны ешқашан қызметтік іс-шараларға ертпейтін. «Бұл жер саған арналмаған» деп айтатын ол әрдайым. «Онда маңызды адамдар, маңызды әңгімелер болады. Сен түсінбейсің». «Содан?» деді Жанар ақырын жүрегі жиілеп соғып. Айбол оған қарап ашу мен реніш аралас көз тастады. «Амал жоқ. Сені ертіп апару керек, әйтпесе бәрінен ерекшеленіп қаламын. Басқалары отбасымен келеді, тіпті маркетингтегі бостанда әйелің қайда деп сұрақ қойды, ыңғайсыз болып тұр». Жанардың жүрегі шым етті. Бұл қуаныштан емес, бір түрлі белгісіз қорқыныштан еді. Өйткені ол ертең дәл сол танымал қонақ үйде доктор Янсиен атындағы халықаралық марапат тапсыру рәсімі болатынын білетін. Балаларға көмек көрсетудегі ерекше еңбегі үшін берілетін сыйлық. Ол марапатты, бұл туралы ойлауға да болмайды. «Жақсы» деді Жанар баяу саусақтарын айқастырып. «Тек әдеттегідей киініп барма» деп жалғастырды Айбол шкафты ақтарып. «Онда директорлардың, банкирлердің әйелдері болады. Бәрі күтінген, бәрінің түрі жас көрінеді. Косметологқа барады. Сен де бір дұрыс киім ал. Қара түсті, қатты қымбат емес, бірақ тәртіпті болсын. Мен саған тым көп ақша жұмсайды деп ойламаспын». Жанар үнсіз басын изеді. 15 жыл бойы ол осындай сөздерді естіп келген. 15 жыл бойы Айбол оған «сен оның әлеміне лайық емессің» деп түсіндіретін. Тек өзі білсе ғой деп ойлады Жанар. Айбол қара көк костюмін шығарып есікке іліп қойды. «Және өз-өзіңді дұрыс ұсташы. Түсінбейтін әңгімелерге араласпа. Жай қасымда отыр, күлімсіреде үндеме. Бұл маңызды кеш. Онда миллионерлер болады. Бір шешіммен біреудің өмірін өзгерте алатын адамдар». «Түсіндім» деді Жанар. Даусында сарказм да жоқ еді, ал негізі дәл қазір күліп жібергісі келді. Егер ол білсе ғой, сол миллионерлердің қаншасы дәл Жанардың арқасында қайырымдылыққа ақша аудырғанын, қаншасы онымен сөйлескеннен кейін қорларға үлкен сомалар бергенін. Бірақ Жанар мұны үйде ешқашан айтпайтын. Айбол оның қайырымдылық қорындағы жұмысын қызық үшін істейтін бос әурешілік деп санайтын. Айбол душқа кеткесін Жанар төсекке отырып көзін жұмды. Ертең оның 5 жылдық еңбегі халықаралық деңгейде мойындалады. Ертең бүкіл әлем оның құрған балалар арманы деп аталатын қор туралы естиді. Ол қорға Жанар мүлде нөлден бастады. Кештерін ас үй үстелінде отырып жұмысқа арнайтын, ал Айбол телевизор қарап отыратын. Сирек кездесетін аурулары бар 100 баланың өмірін құтқаратын жобалар, миллиондаған доллар жиналған қайырымдылық, барлығы да ертең айтылатын. Ал жанында өзін жүк деп санайтын адам отырады. Жанар көзін ашып айнаға қарады. Үй киімі, абайсыз жиналған шаш, шаршаған көздер, 42 жасар әйел, өз өмірін өзгенің мақсаты үшін құрбан еткен әйел. Бірақ ертең бәрі өзгереді. Ол терезеге жақындады. Сыртта майда күзгі жаңбыр жауып тұр. Терезеден аққан тамшылар көз жасындай көрінді. Төменде 5 қабатты үйлердің ауласы,
бояуы өже бастаған әткеншектері бар, балалар алаңы. Бір кездері Жанар дәл осы жерде өз баласын ойнатуды армандаған еді. Бірақ ол арман орындалмады. Айбол әрдайым кейін деп жүрді. Осы терезенің алдында Жанар қанша рет жылап еді. Әр жолы күйеуінің кезекті қорлауы, сен түсінбейсің, сенің деңгейің емес деген сөздерден кейін. Ваннадан су сылдыры естіліп тұр. Айбол душқа түсіп жұмыс күніне дайындалып жатқан. Бәрі әдеттегідей. Ол тіпті Жанардың ертең қандай жоспарлары бар, маңызды бірдеңе бар ма, соны да сұрамады. Тек бір-ақ рет айтты: сені бірге алып баруыма тура келеді деді. Жанар телефонды қолына алып хабарламаларды ашты. Фондтағы әріптестерден бірнеше оқылмаған хат бар екен. Барлығы толқып көңілденіп жазған. Ертең сенің триумфың деп жазды. Мақпал оның орынбасары әрі жалғыз сырлас құрбысы. Ақыры барлығы сенің кім екеніңді көреді. Тағы бір хатта қамқорлық кеңесінің басшысынан: Жанар, ертең барлық журналистер сіз туралы жазады. Даңққа дайын болыңыз. Олар білмейтін бір нәрсе бар еді. Жанар күйеуіне бұл марапат туралы әлі айтпаған. Ол ертеңгі церемонияға жалғыз баруды, марапатты алып үйге үнсіз қайтуды жоспарлаған. Өйткені Айболға бұл сыйлықтың неден және қалай келгенін түсіндіру, оның түкке тұрмайтын әйелі бірнеше жылдан бері мультимиллиондық жобаны басқарып жүргенін мойындау деген сөз еді. Ол араласып жүрген адамдар Айболдың ойынша оның деңгейіне сай емес адамдар. Бірақ енді бәрі өзгерді. Ертең олар бір залда болады. Жанар, Айболдың әйелі, бұрышта тыныш қана отыруы тиіс әйел. Және сол Жанар халықаралық марапат алатын лауреат. Телефонды қойып ас үйге барып әлдеқашан суып қалған кофесін ішті. Енді киім ойлау керек, өзін қалай ұстау керегін ойлау керек. Тіпті соңғы сәтке дейін бәрін құпия сақтауды ойлау керек. Шкафта тек бір қара көйлек бар еді. Оны 3 жыл бұрын енесінің жерлеуіне алған. Мәжбүрлі түрде дүкенге бару керек болады. Бірақ ең қиын сұрақ ертең бәрі белгілі болғаннан кейін не істеу? Айбол 15 жыл бірге тұрған әйелінің кім екенін білген кезде не болады? Сыртта жаңбыр күшейе түсті. Жанар ертең күн ашық болатынын сезді. Ол әрдайым ауа райының өзгерісін сезетін, дәл қазірде ертеңгі кеш оның өмірін өзгертетінін анық сезіп тұрды. Жанар өзін элегант атты сұлулық салонының айнасында көріп тұр. Таң ерте келген, таныстарды кездестірмеуді ойлаған, бірақ жолы болмады. Алдын ала жазылу керек қой, деді администратор ашық түсті тырнақпен тырсылдатып. Бүгін бәрі танымал қонақ үйдегі қабылдауға дайындалып жатыр. Өте үлкен шара болады. Тіпті депутаттың өзі келеді дейді. Жанар басын изеп шебердің креслосына отырды. Айнадан өзіне қарады. Комиссионкадан алған қарапайым пальто, 1 жыл бұрын желіммен жамап алған сөмкесі, ал жанында қымбат тон киген әйелдер қабылдауда кімдер болатынын әңгімелеп отыр. Менің Нұрбегім айтты, ертең қаланың барлық беделді адамдар болады, деді норка шуба киген аққұба әйел. Банкирлер, депутаттар, ірі кәсіпкерлер қандай байланыс орнатуға болады, ойлашы. Ал жаңа менеджердің әйелін көрдің бе деп сұрады химиялық бұйра шашты брюнетка қыз. Айбол мет қалай еді? Иә, сол. Ақыры әйелін алып баруға шешім қабылдапты. Жанар селк ете қалды. Шебер оның шашын тарай бастады. Ол тыныш тыныс алуға тырысты. Рас па? Деп таңданды аққұба. Ал өзі қандай адам екен? Мен де көрмеппін, әдеттегі үй шаруасындағы әйел ғой, деді. Екіншісі менсінбей. Қайда істейтінін білмеймін, бір қайырымдылықта жүретін сияқты. Волонтер ма, бірдеңе. Нұрбек айтқан, Айбол оны көрсеткенге ұялатын. Қайшымен қырқылған шаш ұштары еденге түсіп жатты. Жанар өз бейнесіне қарап үнсіз отырды. Мен оны түсінем, деді шубалы әйел күрсініп. Еркектер статусын ойлайды ғой. Оларға соған сай әйел керек. Әйел өзін күтпесе, дамымаса қиын. Шебер 20-дан жаңа асқан арық қыз айнадан Жанарға бір сәт қарап көзіне жылы ұшқынмен қарады. Сізде қабылдауға барасыз ба деп сыбырлап сұрады. Иә, деді Жанар қысқа ғана.
шашыңыз әдемі екен, деді қыз шын ниетімен. Түсінде боямағансыз, табиғи әрі қалың. Қазір укладка жасап берсем, өте сымбатты көрінесіз. Арт жақтан тағы да сыбыр естілді. Қызық, ол өзі не киіп барады екен, деді біреуі. Өйткені ол жерде миллионерлердің әйелдері болады. Мысалы, Тамара ханым, оның көйлегі кутюр, әшекейлері миллиондық. Қиын болған оған, деп қосты аққұба әйел. Сондай әйелдерінің қасында өзін қалай сезінетінін елестетіп тұрмын. Жанар көзін жұмды. Тамара ханым, металлургиялық комбинат иесінің әйелі. 3 жыл бұрын ол балалар онкологиясын емдеуге 5 миллион теңге әкеліп, Жанар құрған қорға өзі келіп тапсырған еді. Тамара ханым сол кезде Жанарға өзінің жиенін қалай аман алып қалғанын айтып жылаған еді. Қордың арқасында балаға көмектесе алған. Жанар ханым, сіз періштесіз, деп құшақтаған болатын ол. Сіздің арқаңызда балалар өмір сүруге мүмкіндік алады. Ал енді сол әйелдер Жанар туралы, оның Тамара ханым сияқты адамдардың жанында өзін ыңғайсыз сезінетінін айтып отыр. Білесіздер ме, деді аққұба әйел айнаға қарап. Маған кейде осындай әйелдерге жаным ашиды. Олар өз кішкентай әлемінде өмір сүреді. Осындай бір қайырымдылық деген жұмыстар маңызды деп ойлайды. Ал шын мәнінде мұның ешкімге керегі жоқ. Дұрыс айтасың, деп қосты екіншісі. Өзін күтсе, күйеуін қолдаса, мүмкін ол да әйелін жиірек қасына ертіп жүрер еді. Шебер Жанардың шашын жасап отырып, оған анда-санда жанашырлықпен қарап қойды. Қыз бір нәрсе айтқысы келіп тұрғаны көрініп тұр, бірақ батылы жетпеді. Ол бизнес дегенді қайдан түсінсін, деді тағы да аққұба әйел. Саясатта да ер адамдар маңызды әңгіме айтып жатқанда ол үндемей отыратын шығар. Жанар өткен жылы денсаулық сақтау министрімен кездесуін есіне алды. Министр оны 1,5 сағат бойы тыңдап, әр сөзін жазып алған. Сіздің тәжірибеңіз өте бағалы, деген еді ол. Мұндай мамандар үкіметтік бағдарламаларға керек. Қыздар, басқа тақырыпқа ауысайықшы, деді шыдай алмаған шебер. Біз ештеңе жаман айтып жатқан жоқпыз ғой, деп таңданды екіншісі. Жай ғана факт айтып отырмыз. Ондай ортаға лайық болу керек. Сол кезде салонға иығына қымбат пальто киген сымбатты әйел кірді. Жанар оны бірден таныды. Бұл банкирдің әйелі Гүлжайна ханым еді. 1 жыл бұрын ол Жанардың қорына арнап қайырымдылық аукционын ұйымдастырған. Сәлеметсіңдер ме, қыздар, деді ол. Кешке бәріңіз дайындалып жатырсыздар ма? Әрине, ал сіз негесіз, деп қуанып сұрады аққұба. Валентиноның көк көйлегін, деп күлімдеді Гүлжайна ханым. Арнайы осы кешке алғанмын. Ол өз шеберіне қарай өтіп бара жатқанда, айна арқылы Жанармен көздері түйісті. Әйел бір сәтке аңырап қалды. Бірдеңе есіне түскендей. Кешіріңіз, деді ол Жанарға. Біз бұрын бір жерде кездескен сияқтымыз. Жанардың жүрегі зу етті. Жоға, деді ол ақырын. Гүлжайна ханым басын шайқап ары қарай кетті, бірақ Жанардың оған ұқсап тұрған әлі байқап қойды. Укладка дайын, деді шебер. Жанар айнаға қарады, шаш үлгісі оны расымен өзгертіп жіберген. Жұмсақ толқындар бет-әлпетін әдемі көрсетіп тұр. Көздері үлкен әрі әсерлі көрінеді. Өте әдемі болып тұрсыз, деді шебер шын көңілмен. Бүгін ең сымбатты әйелдердің бірі боласыз. Арт жақта отырған әлгі қыздардың біреуі мырс етті, бірақ шебер сөзін жалғастырды. Сіздің көзіңіз өте мейірімді. Күліп тұрғанда тіпті әдемісіз. Меніңше кеш керемет өтеді. Жанар ақысын төлеп кетуге жиналды. Сол кезде Гүлжайна ханым оны тағы да тоқтатты. Кешіріңіз, сіз расымен қайырымдылық саласында істемейсіз бе? Мен жүздерді жақсы танимын, бір жерден дәл көрген сияқтымын. Иә, істеймін, деді Жанар қысқа ғана. Бірақ қай қор екені маңызды емес. Сонда да қайсысы, деп қоймады Гүлжайна ханым. Жанар бір сәт ойланып тұрып, балалар арманы деген қор, деді. Гүлжайнаның жүзі әп-сәтте өзгерді. Көзі үлкейіп, демі ішіне тартылды. Құдай-ай, сіз сол, деп сөйлей алмай қалды.
Бірақ Жанар салоннан шығып кеткен, артта оның аты айтылып жатқан сияқты болды. Әйелдер таң қалып бір-біріне қарап жатты. Сыртта жаңбыр сіркіреп тұр. Жанар пальтосының жағасын көтеріп, аялдамаға қарай беттеді. Оған ертең кешке киетін көйлек, туфли, бәлкім сөмкеде алу керек. Уақыты өте аз еді. Ең басты сұрақ, Айболға шындықты қазір айту керек пе, әлде ертеңге дейін күтіп тұрма? Телефон дір етті. Мақпал жазыпты. Ертең бүкіл әлем біздің періштемізді көреді. Даңққа дайынсың ба? Жанар жауап жазбай телефонын қалтасына салды. Даңқ. Бұл сөз оның өміріне мүлдем сай келмейтін. Оның күндері кір жуу, үй жинау, күйеуінің мазақ етуімен өтетін. Бірақ ертең бәрі өзгереді. Ал ол бұл өзгеріске дайын ба, өзі де білмейді. Танымал қонақ үй оларды хрусталь шамдары мен мәрмәр салтанатымен қарсы алды. Жанар кең холда тоқтап тұрып, жаңа туфлидің аяғын қажап тұрғанын сезді. Сауда орталығынан 15 000 теңгеге алған қарапайым қара көйлегі осы әдеміліктің жанында тым арзан көрінді. Өтетін жердің ортасында тұрма деп сыбырлады Айбол. Ауылдан келгендей болма. Олардың жанынан дизайнерлік көйлектердегі әйелдер, смокинг киген ерлер өтіп жатты. Жанар теледидардан көрген біраз адамдарды таныды. Ал кейбірін ол өмірде де көрген. Бірақ бұны Айбол ешқашан білмейді. Айбол деген дауыс шықты арттан. Орта жастағы ер адам жас әйелмен бірге жақындады. Ақыры сенің жарыңмен танысатын болдым. Нұрбек, деп қинала күліп қол созды Айбол. Бұл Жанар, ал мынау біздің маркетинг бөлімінің басшысы Нұрбек мырза. Қасында оның әйелі Индира. Индира сұлулық салондағы сол аққұба әйел Жанарды бастан аяқ мұқият шолып шықты. Жанар оның әр детальді байқап тұрғанын көрді. Қарапайым көйлек, арзан туфли, кішкентай сөмке. Қуаныштымын танысқаныма, деді Индира жасанды күліп. Мен сізді бойы биіктеу болады деп ойлағам. Кешіріңіз, не дейсіз деп сұрады Жанар. Еркектер әйелдерін мақтап жіберуге құмар ғой деп күлді Индира. Айбол сіз туралы сондай жақсы айтып еді. Жанар күйеуіне қарады. 15 жылда ол Айболдың әйелін мақтаған ешқашан естімеген. Керісінше ол әрдайым Жанарды төмендетіп сөйлейтін. Жүрейік, деді Айбол әңгімені бөле салып. Залда тіркеу жүріп жатыр. Банкет залы көздің жауын алатындай әдемі еді. Үстелдер гүлмен безенген, күміс ыдыстар, хрусталь бокалдар, сахнада классикалық музыка ойнап жатыр. Жанар айналасына қарап келе жатып таныс адамдарды көрді. Мынау Болат мырза, депутат, деді Айбол бірінші қатардан нұсқап. Ал қасында Парасат мырза, қонақ үйлер желісінің иесі. Жанар басын изеді. Парасат мырза былтыр оның қорына емделіп жатқан балалардың ата-аналары тегін тұру үшін қонақ үйде тұтас бір қабатты 2 жылға тегін берген. Анау Тамара ханым, деді Айбол, алтын көйлектегі. Оның күйеуі өңірдегі металлургия зауыттарының жартысының иесі. Тамара ханым сол сәтте олардың жақтарына бұрылды. Көзі бір сәтке Жанарға түсіп, әйел сәл таңданғандай болды. Міне, осылай киінеді. Нағыз келіншектер, деді Айбол сыбырлап. Ана көк көйлектегі банкирдің әйелі. Оның көйлегінің бағасы сенің 1 жылдық айлығыңдай шығар. Жанар көз қиығымен қарады. Гүлжайна ханым шынымен әдемі көрінетін. Ол басқа әйелдермен сөйлесіп тұрып, анда-санда Жанарға көз тастап қояды. Айбол тағы бір әйелді көрсетті. Анау Маржан ханым, әкімшіліктің басшысының әйелі. Айтуларынша өзіне тиесілі дүкендер желісі бар. Жанар оны таныды. 2 ай бұрын қорға келіп, көз жасына ерік беріп, немересіне көмек сұраған болатын. Баланың сирек генетикалық ауруы бар еді. Германияда жасалатын операция 10 миллион теңге. Қор сол соманы толық төлеген. Ана жақтағы столға отырамыз, деді Айбол. Олар жақындағанда үстелде бірнеше жұп отырған. Жанарды кейбірі Айболдың қызметтестері ақырында таныды. О, біздің жұмбақ Жанар келді, деп дауыстады көзілдірікті бір ер адам. Нұрланбек мырза, қаржы бөлімінен. Ал бұл менің жұбайым Света.
Света 40-тар шамасындағы күміс түсті әдемі көйлек киген әйел жылы жүзбен басын изеді. Танысқаныма қуаныштымын, деді ол. Айбол сізді соншалықты сирек алып келетіндіктен біз тіпті сіз бар жоғын білмей жүрдік. Барлығы күліп жіберді. Жанар беті ду етіп қызарып кеткенін сезді. Жанар өте ұяң, деді Айбол дереу сөз қосып. Көпшілікті жүргенді ұнатпайды, үйде отырған жақсы көреді. Түсінемін, деді басқа бір әйел. Менің құрбымда сондай. Ол болса үйде отырып бала шағамен айналысады. Айтпақшы, сізде неге бала жоқ? Үстел басында ауыр үнсіздік орнады. Жанар салфетканы қатты қысып отырды. Әзірге жоқ, деді жай дауыспен. Жұмыс істейсіз бе өзі? Деп қоя берді әйел. Қайырымдылық қорында, деді Жанар. Волонтерсіз ба? Деп күлді Нұрланбек мырза. Жақсы нәрсе әрине, бірақ оны нақты жұмыс деп айтпайды ғой. Иә, деп қосты Айбол. Уақыт өткізу үшін жасайды, хобби сияқты. Жанар көзін төмен салды. Дәл сол сәтте оның қалтасындағы телефон дір етті. Әріптестері марапатқа дайындалып жатқан шығар. Қандай қор өзі? Деп сұрады Света. Балалар қоры, деді Жанар қысқа ғана. Тақырыпты жауып тастағысы келді. Түсінікті, деді әйел. Әрине ойыншық киім жинайтын шығарсыздар. Иә, Жанар, қойшы енді, деп сөзін бөліп жіберді Айбол. Жұмысыңды айта берме, адамдарды шаршатпа. Сол кезде даяшы шампан әкелді. Жанар бір бокал алып, аз да болса тынышталып қаламын деп ойлады. Отырда үндеме, деп сыбырлады Айбол оған. Бұл сенің деңгейің емес. Олар сөйлеп отырған тақырыптарды сен түсінбейсің. Үстелдегілер елдегі экономикалық жағдай жайлы әңгімеге көшті. Ер адамдар валюта бағамы, жаңа салықтар, санкцияның бизнеске әсері туралы талқылап жатты. Мысалы, мына қайырымдылық деген, деді Нұрланбек мырза. Қазір байлар ақша беріп, өзін жақсы сезіну үшін істейді. Ал пайдасы аз. Ақшаның көбі бәрібір ұйымдастырушылардың қалтасына түседі. Жанар басын көтеріп алды. Кешіріңіз, бірақ бұл дұрыс емес, деді ол. Үстел тып-тыныш болып қалды. Айбол оған ашулы көзбен қарады. Сіз не айтқыңыз келіп тұр, деді Нұрланбек мырза таңданып. Мықты қайырымдылық қорлары әр тиынның есебін жариялап отырады, деді Жанар сабырлы бірақ нық дауыспен. Олардың қамқоршылар кеңесі, тәуелсіз аудиты болады. Жанар жетеді, деді Айбол суық үнмен. Нұрланбек мырза жақсы біледі бұл тақырыпты. Жоқ, маған қызық, деді Нұрланбек мырза. Сен мұны қайдан жақсы білесің? Жанар жүрегінің қатты соққанын сезді. Жанындағы басқа үстелдерде Жанар мүлде басқа қырынан танитын адамдар отыр еді. Бір дұрыс айтылмай қалған сөз бәрін ашып тастауы мүмкін болатын. Мен жай ғана көп оқимын, деді Жанар ақырын. Оқиды екен, деп мысқылдады Айбол. Жанар бізде білімді, бірақ теория мен практика екеуі екі түрлі ғой. Дұрыс, деп келісті Нұрланбек мырза. Шынайы өмірде бәрі мақалалардағыдай әдемі емес. Жанар бокалды соншалықты қатты қысып отырды, саусақтары ағарып кетті. Қасында отырған үстелде Бауыржан мырза, оның қорының қамқоршылар кеңесінің төрағасы отырған еді. 1,5 жыл бұрын ол Жанарға: Жанар ханым, сіздің арқаңызда 100-ден аса бала аман қалды. Сіз мүмкін емес нәрсені істеп жүрсіз, деген болатын. Айтпақшы, деп сөзін жалғады Нұрланбек. Жақында бір қор туралы оқыдым. Аты балалар арманым еді. Балаларды емдеуге миллиондар жинағанда, кейін ақшаның жартысы жоқ болып кеткен. Жанар орнынан атып тұрды. Бокал құлап төгіліп қалды. Кешіріңіз, деді ол тұншыға сөйлеп, ары қарай жүріп кетті. Жанар, деп дауыстады Айбол, бірақ ол бұрылмады. Әйелдер бөлмесіне кірген соң Жанар раковинаға сүйеніп терең дем алды. Айнада өңі қашқан, қолы дірілдеп тұрған еді. Бірнеше минуттан кейін есік ашылып Света кірді. Сіз жақсысыз ба? Деді ол жанашыр дауыспен. Иә, рахмет, деді Жанар. Ол бетіне су шашып алды. Нұрланбек мырзаға мән бермеңіз, деді Света. Ол көбіне өзі түсінбейтін нәрсе туралы сөйлей береді, көп еркектер сияқты. Жанар басын изеді. Ал балалар арманы деген қор өте жақсы қор, деп жалғастырды Света. Менің сіңілім балалар ауруханасында дәрігер.
Ол айтады, олар қаншама баланы құтқарды дейді. Олардың жетекшісі керемет әйел дейді. Жанардың жүрегі бір сәтке тоқтап қалғандай болды. Шынымен бе, деді ол сыбырлап. Я, деді Света. Нағыз маман, ең бастысы жүрегі таза, балалардың бәрін өзі барып көреді, әрқайсының тарихын біледі. Жанар ханым деп. Сол кезде есік тарс ашылып, Айбол кіріп келді. Жанар, сен не істеп жүрсің мұнда? Жүр, қазір салтанатты бөлім басталады. Света Айболға таңырқай қарап, сосын Жанарға қарады. Үстелде кездесеміз, деді ол ақырын шығып кетті. Айбол есікті жауып Жанарға бұрылды. Бұл не? Деді ашулы үнмен. Неге әңгімеге араластың? Саған тыныш отыруды айттым ғой. Ол менің қорыма жала жапты, деді Жанар. Сенің қорың ба? Деп мырс етті Айбол. Сен ол жерде тиын-тебенге қағаз тасисың. Ол қор сенікі емес. Жанар оған ұзақ қарады. Дұрыс айтасың, деді ол жай ғана. Жүр, шығайық. Олар залға кіргенде жүргізуші сахнаға көтеріліп жатты. Құрметті ханымдар мен мырзалар, деді ол микрофоннан. Бірнеше минуттан кейін көрші залда доктор Янсин атындағы халықаралық марапатты табыстау рәсімі басталады. Балаларға қайырымдылық саласындағы ең үлкен сыйлық. Қатысам деушілерді шақырамыз. Жанар бір сәтке жер аяқ астынан кеткендей сезінді. Бұл қандай премия? Деп күңкілдеді Айбол таңданып. Ал Жанар бұл сәттен бастап өмірі өзгеретінін біліп отырды. Көпшілік көрші залға қарай жылжи бастады. Жанар Айболмен бірге келе жатты, бірақ әр қадамы ауыр. Жүрегі сондай қатты соғып тұр, бәрі естіп қоярдай. Қызық, бұл не сыйлық екен деп сөйлеп келеді Айбол. Әдеттегі байлардың пиары шығар. Бір қорға миллион беріп бір жыл шулайтын түрлері бар. Жанар үндемей қолындағы қара сөмкені қыса түсті. Онда бір айдан бері жазып жүрген сөзі. 20 рет қайта жазған. Мүмкін оны күйеуінің көзінше айтуына тура келетін шығар. Залда үлкен гүл шоғы, сахна, микрофон, экранда доктор Янсин премиясының логотипі. Күнге созылған баланың суреті. Қалаған жерге отыра беріңіздер, деді ұйымдастырушы. Рәсім шамамен 1 сағатқа созылады. Айбол орта жақтан орын таңдады. Сахнадан алыстау, көзге түспеу үшін. Жанар жан-жағына қарай бастады. Алдыңғы қатарда оның қорын қолдайтын ірі демеушілер, министрліктің өкілдері, қордың қызметкерлері. Бауыржан мырза екінші қатарда отыр. Әлсін-әлсін артына қарап, біреуді іздеп отырғаны байқалады. Оның қасында Жанарға ең жақын адам, оның орынбасары Мақпал. Ол да мазасызданып жан-жағына қарап отыр. Түсініксіз екен, деді Айбол. Мына жерде мен танитын адамдар көп. Мынау Парасат мырза, анау Тамара ханым, бұлар қайырымдылықпен айналысады деп ойламаппын. Мүмкін айналысатынды шығар, деді Жанар жай ғана. Сенбеймін, деді Айбол. Олар тек көрініп қалу үшін келген шығар. Немесе лауреатпен фотоға түсуге. Сахнаға орта жастағы смокинг киген өте сымбатты жүргізуші шықты. Зал біртіндеп тынды. Құрметті ханымдар мен мырзалар, деп бастады ол. Доктор Ханс Янсин атындағы халықаралық премияны табыстау салтанатына қош келдіңіздер. Бұл сыйлық 10 жыл бұрын құрылған. Әр 3 жыл сайын балалар қайырымдылығы саласында ерекше еңбек еткен адамға беріледі. Жанар алақандары терлей бастағанын сезді. Айбол жанында есінеп сағатына қарап қойды. Бұрынғы лауреаттар арасында, деп жалғастырды жүргізуші. Швециядағы балалар қорын басқаратын директор бар. Ол 2000-нан аса баланың өмірін аман алып қалды. Африкада балалар ауруханаларын ашқан кәсіпкер бар. Германиядағы сирек ауруларды емдеу бағдарламасын құрған дәрігер бар. Экранда олардың суреттері шыға бастады. Жанар олардың бәрін танитын, біреулермен кездескен, хат жазып, тәжірибе алмасқан. Жүргізуші алтын түсті конвертті қолына алды. Қазылар алқасы 20 елден 43 кандидатураны қарап шығып, бір ауыздан шешім қабылдады. Соңғы 5 жылда 500-ден астам баланың өмірін құтқарған адам марапатталады. Айбол орындықта тіктеліп отырды. 500 бала, деді ол. Жаман емес қой. Жанар демі ішіне тығылып қалғанын сезді.
Бұл сан дәл оның балалар арманы деп аталатын қорының соңғы есебінде жазылған сан болатын. Біздің лауреат, деді жүргізуші, сирек кездесетін аурулары бар балаларды емдеу үшін ерекше қаражат жинау жүйесін құрды. Оның бастамасымен елде 12 арнайы орталық ашылды. Залда сыбыр күшейді. Жанар Бауыржан мырзаның жанындағы адамға бірдеңе сыбырлап, есік жаққа қарағанын көрді. Мақпал сумкасын уайымдап ұстап отыр. Лауреат басқаратын қор, деді жүргізуші келесі бетті ашып. Соңғы 5 жылда 500 миллион теңгеден астам жеке қайырымдылық қаржысын жинады. Барлық есеп толық ашық, қоғамға қолжетімді. 500 миллион деп сыбырлады Айбол. Мынау расымен үлкен бизнес екен. Мен қорлар тиын-тебен жинайды деп жүруші едім. Экранда балалардың суреттері шықты. Күліп тұрған, емделген ата-аналардың алғыс хаттары. Жанар әр қайсысын танитын. Міне Мейрамкүл, Германияда жүрекке ота жасатқан. Міне Данияр, қымбат гендік терапия алған. Міне Анар, қазір протезбен жүре алады. Біздің лауреат, деді жүргізуші даусы салтанатты болып, ешқашан даңқ үшін жұмыс істеген емес. Көмек алғандардың көбі оның атын да білмейді, бірақ нәтижелері өзі үшін сөйлейді. Жанар көзіне жас алып көзін жұмып алды. Бұл шындық еді, ол әрқашан көлеңкеде қалуды жөн көретін. Қазір бірнеше оқиғаны айтайын, деді жүргізуші. Экранда ауруханада жатқан кішкентай қыздың суреті шықты. Сәнім Бержанова, 5 жас, лейкоздың сирек түрі, жалғыз мүмкіндік ақштағы Сент-Джунд клиникасында ем алу. Бағасы 15 миллион теңге, ата-анасының жағдайы жоқ. Жанар бұл оқиғаны өте жақсы білетін. Анасының қорқа-қорқа телефон шалғанын, өзінің қалай демеушілерге барғанын, қалай жалынып түсіндіргенін есіне алды. Біздің лауреаттың еңбегінің арқасында, деді жүргізуші. 2 апта ішінде қажетті қаражат жиналды, сәнім емделді, қазірден сау. Экранда сол қыздың шашы өсіп, қуыршақ құшақтап тұрған суреті шықты. Айбол Жанарға еңкейіп, мына салада қандай ақша айналады? Осындай сомаларды жинату үшін қандай таныстар керек, деді. Залда қол шапалақтау естілді. Әйелдердің кейбірі көз жасын сүртіп отыр. Келесі сурет шықты. Арбада отырған бала. Ильяс Жанабаев, 7 жас, спинальды бұлшықет атрофиясы. Оны тоқтататын препараттардың бір курсы 10 миллион доллар. Жанар жұдырығын жұмып алды. Ол Ильясты ауруханада алғаш көрген есіне түсірді. Арық, бірақ ақылды бала, программист болғысы келетін. Біздің лауреат тек ақша жинап қана қойған жоқ, деді жүргізуші. Ол препарат өндірушісімен келісіп, оны гуманитарлық бағдарлама арқылы тегін алу мүмкіндігін жасады. Ильяс ем алды, қазір мектепте барып жүр, шын мәнінде программалау үйреніп жатыр. Тағы да қол шапалақтау. Экранда компьютер алдында отырған бақытты Ильяс. Мен бұл баланы бір жерден көрген сияқтымын, деді Айбол. Теледидардан ба? Жанар жауап бермеді. Ильяс шынымен жаңалықтарда бірнеше рет көрінді, оны денсаулық сақтау жүйесінің сәтті мысалы ретінде көрсететін. Бірақ ол жаңалықтарда балалар арманы деп аталатын қордың рөлі туралы ештеңе айтылған жоқ. Ал мұндай оқиғалар жүздеген, деді жүргізуші. Әрқайсысы бір баланың құтқарылған өмірі, бір арманның орындалуы, балаға қайта келген балалық шақ. Жүргізуші қолына алтын конвертті алып жоғары көтерді. Доктор Ханс Янсен атындағы 2025 жылғы халықаралық сыйлық беріледі. Залда мүлде тыныштық орнады. Жанар жүрегінің қатты соққанын сезді, кеудесінен шығып кетердей. Айбол алға еңкейіп, қызығып тыңдап отыр. Балалар арманы қайырымдылық қорын құрған және басқаратын адамға. Жанында отырған Бауыржан мырза жалт қарап, залды шолып, Жанарды іздей бастады. Мақпал орнынан тұрып кетті. Оның да Жанарды іздеп тұрғаны көрінді. Жанар Батырбек қызы. Залды дүр сілкіндірген қатты қол шапалақтау естілді. Адамдар орындарынан тұрып, айналасына қарап, лауреатты іздеп жатыр. Айбол орында қатып қалды. Аузы ашылып, сахнаға қарап отыр. Батырбек қызы, деді ол сыбырлап. Бұл
Ол өте баяу Жанарға бұрылды. Жанар тапжылмай отыр, өңі қашқан, көздері үлкен болып қалған. «Жанар?» деген Айболдың дауысы қарлығып шықты. Ал сахнада жүргізуші күлімдеп, «Жанар Батырбек қызы, біз сізді күтеміз» деп қол шапалақтап тұр. Прожекторлар залды аралап лауреатты іздеп жүрді. Свет олардың отырған жеріне түсті. Бүтін зал сол жаққа бұрылды. «Бұл сен бе?» Айбол оның қолын ұстап алды. «Жанар, бұл рас па?» Жанар оған қарады да жай ғана басын изеді. «Жанар Батырбек қызы» деді жүргізуші тағы да. «Сахнаға көтеріліңіз». Қол шапалақтау тоқтар емес. Адамдар тұрып алып Жанарды іздеп тұр. «Бар», деді Айбол оның қолын босатып. «Сахнаға бар». Жанар орнынан тұрды. Аяқтары дірілдеп тұрса да алғашқы қадамды жасады. Сосын екіншісін. Адамдар жол беріп алақан соғуын тоқтатпады. Кейбірі «Браво» деп айқайлап, қолдарын созып құттықтап жатыр. Жанар сахнаға жақындаған сайын жүздеген көздің өзіне қарағанын сезді. Бірақ ең ауыр, ең өткір қараған көз оның күйеуі болатын. Ол әлі орында отырып, Жанарға сенбей қарап қалған. 15 жыл бойы Айбол оны ешкім емес деп ойлады. Ал бүгін ол газетке шығып жүрген, миллионерлер құрметтейтін жүздеген адам қол соғып жатқан әйел болып шықты. Жанар сахнаға көтеріліп бара жатып, жүрегінен бір ауыр жүк түскендей сезді. Жылдар бойға қорлау, бағаламау бәрі артта қалып жатты. Жүргізуші хрусталь статуэтканы ұстап күтіп тұр екен. «Жанар Батырбек қызы?» деді ол. «Шын жүректен құттықтаймын». Жанар статуэтканы қолына алды. Ол күткенінен ауыр екен. Ішінде күнге қол созған бала бейнесі. Дәл осындай статуэтка оның үйіндегі шкафтың ішінде де тұрған. Оны 3 ай бұрын алған, бірақ Айболға конференциядан сувенир деп айтқан. «Рахмет», деді Жанар микрофонға. Даусы залдың бәріне жетті. Қол шапалақтау одан сайын күшейді. Алдыңғы қатарда Бауыржан мырза көз жасын сүртіп отыр. Жанында Мақпал жылап тұрған. Басқа демеушілер, дәрігерлер, ата-аналар бәрі Жанарды қолдап тұр. Ал залдың ортасында Айбол, жалғыз, бозарған, сілейіп қалған. «Жанар Батырбек қызы», деді жүргізуші. «Қонақтарымызға бірнеше сөз айтыңыз». Жанар микрофонға жақындады. Қалтасында алдын ала жазылған сөзі бар еді. Бірақ ол оны айтпайтынын білді. 5 жыл бұрын, деді ол, даусы аздап дірілдеп. «Мен қарапайым үй шаруасындағы әйел едім. Күйеуім мені түкке жарамайды деп есептейтін. Мен ештеңеге қабілетсіз деп ойлайтын». Залда үнсіздік орнады. Айбол орындықта бүрісіп отыр. «Менің жұмысым жоқ еді, табысым жоқ еді. Қоғамдық өмірге қатыспайтынмын. Өмірімде өз орным жоқ сияқты сезіндім», деді Жанар. Ол терең демалды. «Бір күні интернеттен бір кішкентай қыз туралы оқыдым. Оған ота керек еді. Ата-анасында ақша жоқ. Экранда сол қыздың суреті шықты. Балалар арманы қоры көмектескен ең алғашқы бала. Мен бұған жай қарап тұра алмадым», деді Жанар. «Әлеуметтік желіде топ аштым. 1-2 мың жиналар деп ойладым». Жанар Айболға қарады. Ол қозғала алмай отыр. «1 аптада 12 миллион теңге жиналды. Белгісіз адамдар аударды. Өйткені олар біздің істеген іске сенді». Залда тағы қол шапалақтау естілді. «Солай балалар арманы қоры пайда болды», деді Жанар. «Басында тек мен және ас үйдегі ескі компьютер болды. Күйеуім ұйықтағанда түнде жұмыс істейтінмін. Медициналық құжаттарды оқып, клиникаларды іздеп, дәрігерлермен сөйлесетінмін». Залдың ішінде сыбыр-сыбыр естіле бастады. Көп әйелдер жылап отыр. Жанар айтып жатқан әңгімеден өз өмірлерін көргендей болды. «Күйеуім маған бұның не керегі бар деп айтатын», деді Жанар дауысы қатая түсіп. «Уақытыңды босқа өткізесің, бұл ешкімге керек емес, үйде отыр, тазалық жасашы» деп айтатын. Айбол 2 қолымен бетін жауып алды. Залдағы адамдардың кейбірі оны жақтырмай басын шайқады. Бірақ Жанар жалғастырды. «Бірақ балаларға көмектесу керек болды. Мен тоқтай алмадым». Жанар камераға қарады. Бүкіл залдағы адамдар оны көріп отыр. 5 жылда біз 512 баланың өмірін сақтап қалдық. Арнайы орталықтар аштық.
500 миллион теңгеден астам қаражат жинадық. Зал ду қол шапалақтап жіберді. Адамдар орындарынан тұрып, браво деп айқайлап жатты. Алдыңғы қатарда алтын көйлектегі Тамара ханым орнынан тұрып, Жанар Батырбек қызы деп айқайлады. Менің немеремнің өмірін сақтап қалғаныңыз үшін рахмет. Оның артынан тағы бірнеше адам тұрды. Сіз менің қызымды құтқардыңыз. Менің ұлым тірі, сіздің арқаңызда. Жанар есеңгіреп қалды. Ол көп балаға көмектескенін білетін, бірақ адамдардың осылай есінде сақтап тұрған елестетпеген. Эмоциясы басылған соң Жанар микрофонға «Кешіріңіз, мен мұндай назарға үйренбегенмін» деді. Залдан жылы күлкі шықты. «Мен әрқашан бұлай ойлайтынмын» деді Жанар. «Маңыздысы атақ емес, маңыздысы нәтиже. Сіздердің көпшілігіңіз ақша аудардыңыздар, бірақ менің атымда да білмедіңіздер. Бұл дұрыс, маңыздысы мен емес, балалар». Экранда қайтадан балалардың суреттері шықты. Күліп тұрған жүздер, емделгендер. «Осы премия тек маған емес» деді Жанар. «Дәрігерлерге де, соңғы ақшасын берген адамдарға да, уақытын жұмсаған волонтерларға да тиесілі». Қол шапалақтау тағы басталды. Мақпал жылап тұр. Бауыржан мырза сахнаға қарай бір нәрсе айтып көрсетіп жатыр. Сосын Жанар залды шолды. Ол Айболды көрді. «Осы жылдардың бәрінде», деді ол микрофонға, «жанымда мені қолдамаған адам болды. Менің жұмысымды пайдасыз деп ойлаған адам болды». Айбол орындыққа бүрсіп көзге түспеуге тырысты. «Бірақ білесіздер ме?» деді Жанар күліп. «Бұл мені әлсіреткен жоқ, керісінше күшейтті. Өйткені мен мойындау үшін емес, балалар үшін жұмыс істедім». Зал жарылды. Ұзақ қатты тұрып қол соғу. Сол кезде Жанар Айболдың тұрғанын және есікке қарай беттегенін көрді. Бірақ оның жолын бір адам бөгеді. Ол Парасат мырза, қонақ үйлер желісінің иесі. «Кешіріңіз» деді ол даусын шығарып. «Сіз Жанар Батырбек қызының күйеуісіз ғой?» Айбол басын изеді. Кеткісі келіп тұр. «Қолыңызды қысайын» деді Парасат. «Сіз керемет әйелге үйленгенсіз, нағыз періштеге». «Иә, әрине», деді Айбол ыңғайсызданып. «Мен 3 жылдан бері оның қорына ақша аударамын», деді Парасат мырза. «Жанар Батырбек қызы керемет адам. Сіздің жолыңыз болған». Айбол аузы ашылып қалды. Не айтарын білмеді. Сол кезде бірнеше адам тағы келіп қалды. «Сіз оның күйеуісіз бе? Қандай керемет. Сіз әйелмен мақтанатын шығарсыз». «Ол еліміздің мақтанышы». Айболдың түрі ағара берді. Ал Жанар сахнадан бәрін көріп тұрды. 15 жылда алғаш рет Айбол өзін ешкім емес екенін сезінді. Ал Жанардың кім екенін бәрі біліп отырды. Соңында Айбол «Кешіріңіз, мен шығуым керек» деп сыбырлады да залдан шығып кетті. Артынан адамдар оған таңданыспен, кейбірі жек көргендей қарап қалды. Сахнада жүргізуші микрофонды қайта алып, «Жанар Батырбек қызына түрлі мекемелерден құттықтаулар келді. Соны оқуға рұқсат етіңіздер» деді. Ол қағаздарға қарап оқи бастады. «Денсаулық сақтау министрлігінің құттықтауы. Жанар Батырбек қызының жұмысы әлеуметтік саладағы жеке бастаманың ең жарқын үлгісі». Жанар сөздерді естігенімен ойы залда болып жатқан жағдайға кеткен. 15 жылда алғаш рет Айбол оны басқалардың көзімен көрді. Ол көрген миллионерлер құрметтейтін, орындарынан тұрып қол соғатын, министрлер мақтайтын әйел. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы балалар арманы қорының тәжірибесін басқа елдерге енгізуді ұсынамыз. Соңында жүргізуші Жанарға бұрылды. «Бұдан кейін не істемексіз? Қордың келесі жоспарлары қандай?» деп сұрады жүргізуші. Жанар микрофонға жақындады. «Біз тағы 5 аймақтық орталық ашуды жоспарлап отырмыз» деді ол. «Сондай-ақ ерекше қажеттіліктері бар балалардың отбасыларына арналған қолдау бағдарламасын жасаймыз. Бұл үлкен қаражатты қажет етеді» деді жүргізуші. «Иә» деді Жанар. «Бірақ мен адамдарға сенемін. 5 жыл бойы олар талай рет көмектесуге дайын екенін дәлелдеді». Жанар күлімсіреді. Оның үстіне бұл премия жаңа мүмкіндіктер ашады. Зал тағы да ду қол шапалақтады. Жанар әйелдердің көздерінен жас көрді. Бәрі сүйсініп ризашылықпен қарауда. «Сізге рахмет» деді жүргізуші. «Бұл марапат лайықты марапат». Қол шапалақтау бірнеше минутқа созылды. Жанар сахнада тұрды. Қолында хрусталь мүсінші,
Ол өзінің өмірі енді бұрынғыдай болмайтынын нақты сезді. Ол енді Айболдың ештеңеге жарамайтын әйелі де емес. Ол енді Жанар Батырбек қызы, халықаралық премия иегері, 500-ден асан баланың өмірін сақтап қалған адам. Және мұны бүкіл ел көрді. Сахнадан түскеннен кейін Жанарды адамдар қоршап алды. Журналистер сұрақ қойып жатыр, фотографтар суретке түсіріп жатыр, демеушілер қолын қысып жатыр. Осы қарбаласта Жанар бірден Айболды байқамады. Ол залдың шетінде қабырғаға сүйеніп, бәрін қараңғы жүзбен бақылап тұр екен. Жанар Батырбек қызы деп Бауыржан мырза адамдар арасынан жол тауып келді. Құттықтаймын, бұл сіздің жеңісіңіз. Біздің жеңісіміз, деді Жанар оны құшақтап. Кеңес болмағанда ештеңе шықпас еді. Жас журналист қыз микрофон созды. Айтыңызшы, болашақта саясатқа барасыз ба? Көптеген қоғамдық тұлғалар саясатқа кетеді. Жоқ, деді Жанар нық. Менің жұмысым балалар. Саясат балаларды емдемейді. Жанында Парасат мырза күліп, басқа бизнесмендерге бірдеңе айтып тұрды. 3 жыл бойы өзімді қарапайым қызметкермен сөйлесіп жүрмін деп ойладым, деп күліп айтты ол. Ал ол қордың негізін қалаушы екен, сенесіздер ме? Ал күйеуіңіз қайда, деп сұрады журналистердің бірі. Оның да пікірін білгіміз келеді, сіздің жетістігіңізге қалай қарайды? Жанар залды қарады да Айболды көрді. Ол әлі де қабырғада тұр, бірақ енді оған миллионерлер өздері келіп сөйлесуге тырысып жатыр. Айбол, деп дауыстады депутат мырза. Танысайық, сіздің әйел елдің мақтаншы. Жанар Айболдың күлімсірегенін көрді, бірақ ол күлімсіреу шынайы емес, оның көзі ұялу мен абыржуды көрсетіп тұрды. Сіз әйеліңізге көмектесіп тұрасыз ба, деп сұрады депутат. Әрине қолдаймын, деді Айбол сенімсіз дауыспен. Ал өзіңіз қай салада жұмыс істейсіз? Құрылыс компаниясында менеджермін. Деді депутат. Даусының реңінен кішкентай ғана көңілі қалу естілді. Халықаралық премиялар туралы әңгімеден кейін құрылыс менеджері тым қарапайым естіліп қалды. Оларға Тамара ханым жақындады. Сіз Айболсыз ғой, деді ол күлімсіреп. Мен сізге жеке алғыс айтқым келеді. Сіздің әйеліңіз менің немеремнің өмірін сақтап қалды. Қалай, деді Айбол аң-таң болып. Серік қан ауруы еді. Швейцарияда операция керек болды. Бағасы 15 миллион теңге. Біз ақшасын төлей алдық, бірақ ұйымдастыра алмадық. Жанар бәрін өзі жасады, клиникамен сөйлесті, құжат жинады. Бізбен бірге Цюрихке барып, 1 апта жанымызда болды. Айболдың беті ағарып кетті. Цюрихте? Барып еді, деді ол сыбырлап. Әрине, деді Тамара ханым. Бұл 2 жыл бұрын болатын. Қалай айтпаған? Өте жауапты сапар еді ғой. Жанар ол сапарды есіне алды. Сол кезде ол Айболға құрбыма қонаққа барамын деп айтқан. Айбол қайда, кімге баратынын да сұрамаған. Сол сәтте тағы бір ер адам әңгімеге қосылды. Сіздің әйеліңіз керемет адам. Менің қызым Серік эпилепсиямен ауруханаға түскенде, ол тек ем ұйымдастырып қойған жоқ. Әр апта келіп ертегі оқып, ойыншық әкеліп жүрді. Әр апта, деп қайталады Айбол шыдамай. 6 ай бойы. Ол балаларға тек дәрі емес, назарда керек дейтін. Жанар алыс жерден бұл әңгімені бақылап тұрды. Айболдың түрі өзгеріп бара жатыр. Ол әйелінің өзі білмеген қырларын енді естіп жатыр. Жанар журналистерден бірден бөлініп, оның қасына келді. Айбол, деді ол жай дауыспен. Жүр сөйлесеміз. Айбол қуана келісті. Ол бұл сұрақтардан қашқысы келді. Екеуі балконға шықты. Қазан айының салқын желі соғып тұр. Жанар жұқа көйлегін құшақтап қойды. Демек, бәрі рас қой, деді Айбол көзін тайдырып. Мұның бәрін шынымен сен істегенсің бе? Иә, деді Жанар. 5 жыл бойы маған өтірік айттың. Мен өтірік айтқан жоқпын. Тек айтпадым. Бұл сол өтірік. Айбол оған бұрылып, сен үлкен қорды басқаратыныңды жасырдың, шетелге барғаныңды жасырдың, министрлермен кездескеніңді жасырдың. Егер мен айтсам, деді Жанар сабырлы, сен не деп жауап берер едің? Айбол не айтарын білмеді. Сен ойдан шығарып жүрсің дер едің, деді Жанар. Үй шаруасындағы әйел
халықаралық жобаны басқара алмайды дер едің, дұрыс па? Айбол үндемеді. Мен сені қолдар едім, деді ол кенет. Жанар жай ғана күлімсіреді, бірақ күлкісінде мұң бар еді. Қалай қолдадың осы жылдары, Айбол, деді ол. Қалай? Оның даусында бұрын болмаған қаттылық естілді. Сен менің жұмысымды түкке тұрмайды деп айтқанда, уақытыңды босқа өткізіп жүрсің дегенде, деді Жанар. Айбол балконның қоршауынан қарап кетті. Мен білмедім, деді ол ақырын. Сен білгің де келмеді, айырмашылығы осында, деді Жанар. Олар тұрған жерден кешкі қала анық көрініп тұрды. Төменде шамдар жұлдыздай жанып тұр. Бүгін залда, деді Жанар. Сен мені өзіңнің көзіңмен емес, басқалардың көзімен көрдің. 15 жылда алғаш рет. Жанар. Жоқ, мен сөзімді бітірейін. Жанар оған бұрылды. 15 жыл бойы сен маған, сен ешкім емессің деп сендірдің. Ешқандай қабілетің жоқ, талант жоқ, менің әлеміме лайық емессің дедің. Мен ондай демедім. Айттың, күнде айттың. Сөзіңмен де, үнсіздігіңмен де, қараған көзіңмен де, күрсінгеніңмен де. Жанардың даусы дірілдеді, бірақ ол тоқтамады. Сен менен ұялдың, корпоративтерге апармадың, сай келмейсің дедің, коллегаларыңа таныстырмадың, айтатын ештеңем жоқ дедің. Айбол балконның периласын қатты ұстап қалды. Ал бүгін, деді Жанар, сол коллегаларың өзіңе келіп, сенің жолың болған деп айтып жатыр. Сенің мақтанышың деп жатыр. Мен әрқашан сенімен мақтандым, деді Айбол жай дауыспен. Жоқ, деп басын шайқады Жанар. Сен тек бүгін, басқалар мені бағалағанда ғана мақтана бастадың. Сол сәтте балконның есігі ашылып, Мақпал шықты. Жанар ханым, кешіріңіз, федералды арналардан журналистер шұғыл сұхбат сұрап тұр. Қазір барамын, деді Жанар. Мақпал қайта кіріп кетті. Екеуі тағы да жалғыз қалды. Білесің бе, деді Жанар. Бүгін мен бір нәрсені түсіндім. Маған сенің мақұлдауың керек емес. Маған сенің мақтанышың да керек емес. Жанар, тоқтай тұр. Менің жұмысымның арқасында 500 бала тірі. 500 миллион теңге қаржы өтті. Министрлер менімен ақылдасады. Жанар оған тік қарады. Бұл менің шындығым. Ал сен не істедің? 15 жыл бойы өз иллюзияңда өмір сүрдің. Айбол бұрылып, не айтқың келеді? Айтатын нәрсе, мен шаршадым. Жанар қолындағы неке жүзігін шешіп алды. Мен кім екенімді түсіндіріп жүріп шаршадым. Өзімді кішірейтіп көрсетуге шаршадым. Жанар, асықпа, деді Айбол даусы дірілдеп. Үйде сөйлесейік, сабырмен. Үйде ме? Деді Жанар аш жымиып. Сол үйде 15 жыл бойы сен маған, сен сәтсіз адамсың деп келгенде ме? Ол жүзікті балконның периласына қойды. Бүгін жұрт менің кім екенімді білді. Мен енді жасырынбаймын. Жанар есікке қарай жүрді. Мені журналистер күтіп тұр. Ал сен ойланып көр. Өзінің үнсіз қалмайтын, айтатын әйелмен өмір сүре аласың ба? Жанар, тоқта. Бірақ Жанар залға кіріп кетті. Онда журналистер, камералар және оның жаңа өмірі күтіп тұрды. Ал Айбол балконда жалғыз қалды. Периладағы алтын жүзік фонар жарығында жылтырап тұр. 15 жыл ішінде алғаш рет ол бір нәрсені түсінді. Ол жоғалтып алуы мүмкін болған адам жай ғана үйде отыратын әйел емес, ол табысты, ақылды, күшті әйел. Және оған енді оның қамқорлығы, рұқсаты керек емес. Бұл Айболды бәрінен қатты қорқытты. 3 ай өтті. Жанар қаланың ортасындағы жаңа кеңсесінде отыр. Қор үлкен жаңа ғимаратқа көшкен. Түні бойы қар жауған, терезеден ақ ұлпа көрінеді. Үстел үстінде жаңа жобалардың құжаттары жатыр. Премиядан кейін бәрі өзгерді. Қайырымдылық 10 есеге өсті. Компаниялар өздері хабарласа бастады. Министрлік Жанарға балалар медицинасы бойынша кеңесші болуды ұсынды. Ең бастысы, ол енді өзін жасырмайды. Жанар ханым, деді есіктен Мақпал. Сізге келуші бар. Жанар басын көтерді. Есікте Айбол. Шаршаған, өңі қашқан, қолында ақыраушан гүлдері. Кіруге бола ма, деді ол жай дауыспен. Жанар орындықты нұсқады. Кабинет әдемі екен, деді Айбол. Үлкен. Жұмысыңда көп көрінеді. Ол гүлдерді үстелге қойды. Мен
Бүгін таңертең ажырасуға өтініш бердім. Жанар бұған таңданбады. 3 ай бойы олар сөйлеспегендей күйде жүрді. Жақсы, деді ол сабырмен. Жанар, мен кешірім сұрағым келеді, деді Айбол алға еңкейіп. Мен ақымақ болдым, 15 жыл бойы сенің кім екеніңді көрмедім. Сенің көргенің көруге келген нәрсең еді, деді Жанар. Иә, солай, бұл менің кінәм, бірақ мүмкін бәрін қайтадан бастармыз. Енді мен бәрін түсіндім. Жанар басын шайқады. Айбол, сен мені тек басқалар мені мақтаған кезде ғана сүйдің. Бұл махаббат емес, бұл өз-өзіңе деген мақтан. Айбол көзін төмен түсірді. Тағы бір нәрсе, деді Жанар. Осы айларда сен менің жетістігімнің бір бөлігін өзіңе телуге тырыстың. Журналистерге мен оны әрдайым қолдадым дедің. Коллегаларыңа оның талантын бұрыннан білгенмін дедің. Мен сенімен мақтандым. Сен өзіңмен мақтандың, танымал әйелдің күйеуімін деп. Айбол орнынан тұрып терезеге жақындады. Енді не болады? Енді біз бөлек өмір сүреміз, деді Жанар. Сен өзіңді бағалайтын, саған табынатын әйелді табарсың. Ал мен өз жолымды жалғастырам. Жанардың қалтасындағы телефон шырылдады. Ол экранға қарады. Қордағы балалардың бірінің анасы хабарласып тұр екен. Алло, Света ханым, деді Жанар. Ардақ қалай? Жанар ханым, деді әйел қуанышты толқып тұрған дауыспен. Дәрігерлер операция сәтті өтті дейді. 1 айдан кейін үйге қайтсақ болады. Бұл керемет жаңалық, деді Жанар жымиып. Ардаққа айтыңыз, жақында барып көремін. Жанар телефонды қойып еді, Айбол оған қарап тұрғанын байқады. Міне, деді Айбол жай дауыспен. Міне, осын мен ешқашан түсінбедім. Саған неге бөтен балалар керек? Өйткені олар маған бөтен емес, деді Жанар. Қиналып жатқан баланы көрсең, ол саған өз балаңдай болып кетеді. Айбол үнсіз басын изетті, есікке қарай жүрді. Кешір мені, Жанар, деді ол. Мен сені баяғыда сол балкондақ кешіргем, деді Жанар. Айбол бұрылып, неге? Өйткені сен мені босаттың, деді Жанар жай ғана. Есік жабылған соң Жанар орындықтан тұрып, терезеге жақындады. Сыртта қар баяу жауып тұр, ал көрші ғимараттардың терезелерінде жарықтар жанып жатыр. Жақында жаңа жыл, жаңа жоспарлар, көмек қажет ететін жаңа балалар. Жанар қолына ақырын қарады. Онда 15 жыл бойы неке жүзігі тұрған жерде әлсіз із ғана қалған. Күн сайын сол ізде өшіп барады, дәл сол сияқты бұрынғы өзін де ұмытып келеді. Үйде отырып мен ештеңеге қабілетсізбін деп ойлаған әйел енді жоқ еді. Үстел үстінде Біріккен ұлттар ұйымының балалар қоры жіберген хат жатыр. Онда Жанарға дамушы елдердегі балаларға арналған халықаралық бағдарламаны басқару ұсынылған. Ол әлі жауап бермепті. Енді оның ойлануға уақыты бар еді. Өзінің қай жолмен жүргісі келетінін анықтауға уақыты бар. Өзі лайық өмірді таңдауға уақыты бар. Жанар қаламын алып, Біріккен ұлттар ұйымына жауап жазуға кірісті. Сыртта қар жауып тұрды, жаңа басталуды уәде еткендей. Әңгіме осымен соңына жетті. Егер де ұнаса, ерінбей лайк басып, пікір қалдыруды ұмытпайық. Келесіде кездескенше.